Ассалаумалейкум достар, қалайсыздар? Париж Олимпиадасына өте аз аралық қалды, 10 күнге жетер, жетпес қана уақыт. Сәйкесінше ұлттық құрама өкілдері қазір соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Менің тұрақты көрермендерім жақсы білет, осы жаз ойындар аясында барлық спорт түрлері бойынша өкілдерін іздеп тауып, дайындығының барысын көріп, эксклюзивті сұхбаттар жазған болатым, бірақ кейін бір олқылықты байқадым. Ол бүгінге дейін біз әйелдер боксы жайында бірде-бір сөз қозғамақпыз. Ал енді жеме-жемге келгенде дәл осы спорттық бағыт біздің негізгі үмітіміз саналады және міндетті түрде осы олимпиададан медаль әкеледі. Осындай сенім бар. Осы мақсатта мен ұлттық құраманың үздігі Карина Ибрагимовадан сұхбат жазған болатымын. Соны қазір назарларыңызға ұсынғым келеді. Біраз тың дүниелері бар. Карина қазақ тілінде сұхбат берді. Бұның өзі бір жаңалық. Енді қалған тағы да қандай ақпараттар бар, нендей сауалдарды, нендей пікірлерді алға тартты және дайындығының барысы қандай екен, алдағы минуттарда көріңіздер. Ендеше уақыттарыңызды алмай бастайық. Карина, сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Астанада қазір елорда кубогы деген жарыс өтіп жатқан кезең. Біздің сұхбатымыз сол кезде жазылып жатыр. Жаңа ғана осы бірер сағат бұрын Карина алғашқы жекпе-жегін өткізді. Өте жақсы жұдырықтасып шықты. Оны біз өз көзімізбен көрдік. Енді айтып берсеңіз, қазір енді бізге ол елорда кубогы емес, негізгі керегі олимпиада. Сізге де сол басты мақсат. Олимпиадаға дайындық қалай болып жатыр? Өзіңіздің көңіл күйіңіз қалай, жоспар қандай деген сияқты, содан бастасақ. Азия ойындарында мен жарақат алдым, бірақ Аллаға шүкір күміс алдым, лицензия алдым, ең алғашқы, ең бастысы. Сосын қазір соңғы жарысы, қазір тексеріс, боевая практика деген дайындалық жақсы өтті. Жеке бапкерімізге бірге жасаймыз. Ұлттық құрамамен бірге емес. Байланыс бар ма? Жалпы қиын емес пе? Жалғыз өзі сен үйреніп қалған шығарсыздар, командамен жүріп. Әлде осылай ыңғайлы ма өзіңе? Жоқ, жақсы. Немесе мен жеке бапкерім өте көп тәжірибе бар. Есімін айтып кеттіңіз бапкерін? Высоцкий Александр Александрович. Қай жастан сізді бірге жұмыс жасайсыздар? 18 жастан бастап, 2015 жылы бастадым. 2 жыл бірінші тренермен жасадым тренировкалар. Мен 16-17 жасқа келдім бокста. Қазір қыздар 10-12 жас келді. Ешкім сенбейді, шын айтуға. Кеш келдім дегенге ма? Иә. Олимпиада дегенде басынан 1000 рет өткізген шығарсың, иә? Қандай саған мақсат, қандай атмосфера ол жердегі? Ол деген жай әлем чемпионатынан бөлек, білесің, Азия ойындарынан бөлек, ол жерде кез келген нәрсе болуы мүмкін. Сондай бір қандай ойлар келеді деймін ғой олимпиада деген кезде? Олимпиада бір рет болады. Бұл арманы әр спортсмендер арманы. Бірақ қазір дайындаламыз. Бәрі Алланың қалауымен. Мен бәрі жасадым, тренировка жасадым. Все, что от меня зависит. Көңіл күйі жақсы. Өте қуаныштымын. Лицензия деген бар. Сенде уақыт та болды, біраз дайындалуға кішкене енді. Жарақат көп. Мазалайды, профессиональный спортсмендер сондай. Мен түсінем оны. Жарақатпен болмайды. Командада кіммен жақсы араласасың? Досың бар ма, құрбың? Бар. Жандосым бар, Жайна Шекербекова, бәрі білет, наверное. Жайна жүр ғой бүгін, жарыста? Жоқ, болған жоқ, ол сборда көмектеседі. Ол 2 дүркін қола жүлдегері әлем чемпионатында, күміс жүлдегері 6 жекпе-жек өткізді әлем чемпионатында, олимпиадалық салмағында. Ешкім болмайды осындай қызға, ешкім ешқашан жасамайды сондай. Қазақшаны қайдан үйрендің, жалпы мектепте қай тілде оқыдың? Мектепте орыс тілінде, бірақ папам қазақша жақсы сөйлейді. Бірақ мамам орыс, папам татар.
Жайна бар, ол Шымкенттің қызы. Оның да үлесі бар ма? Иә, конечно. Жайнаға қонаға келген кезде үйде бәрі қазақша сөйлеседі. Ешкім орысша сөйлеспейді. Please welcome to red corner boxer from Kazakhstan, Ibragimova Karina. Подрежь углы. Не ударил, тянулся, ударил. Где повторы передней руки? Вот так хорошо. Слева покажи, справа ударь. Хорошо, иди. Хорошо, еще два. Вот так. Бапкеріңіз де өте салмақты адам екен, тұйық, көп сөйлемейді, жекпе-жек барысында көрдік, салқынғанды, көп ақыл кеңес айтпайды. Сіз ол кісі мысалы енді Карина мен жеке бапкер арасында байланыс қалай орнатылған, және жекпе-жек кезінде оны 100% естисіз бе, орындайсыз ба, осы сәттерді айтып беріңізші? 100% естимін, бірақ 100% орындалмайды. Тренер айтқан кезде бәрі естідім, тыңдадым. Бірақ болмайды 100%-ға, иншалла олимпиадаға болады. Алла берсе. Бірақ менің бапкерім мақтанғанда ұнатпайды. Ол ұялшақ, тәрбиелі адам. Біз онымен кішкене ұқсаймыз. Олимпиадаға тырысамыз. Ең жоғары нәтиже алуға. Ол кісі қалай мотивация береді? Мотивация? Қандай диалог болады жекпе-жектің алдында? Айтуға болмайды, бірақ бұл біздің тактика. Спортсменмен сөйлеседі, көп сөйлеседі, мотивация береді. Ол кісінің қасында тағы бір ақ спортивкада бір, мен түсінбедім, ол кісі көмекші ма, немесе жаңа бір физикалық дайындыққа бір деңгейге жауапты ма, ол кісі функциясы қандай? Жоқ, бұл ол кісі қазір бізде жаңа құрама, жаттықтырушы жаңа құрама, ол ұлттық құрамадан жаңа жаттықтырушы, бірақ жаңа бас бапкері Алматыда, сборда, ол оны көмекшісі, сборында жаттықтырушы. Жаңа айтып жатсыз, бас бапкер ауысты, командада бапкерлер құрамы жалпы ауыс-түйіс болып жатыр. Енді сондай шешім қабылдады федерация. Жаңадан келген бапкер қалай, онымен жұмыс жасап үлгердіңіздер ма, оның әдістемесі қандай, командамен қалай сөйлеседі, қалай жұмыс істейді деген сияқты? Шын айтуға мен білмеймін, бірақ мен бір сборға болған жоқпын. Жаңа бапкер келген кезде екі сбор болған, бірақ мен екі сборда болған жоқпын. Сол лицензия турнирі кейін жалпы сбор болады, оқу-жаттығу жиыны болады. Жалпы командамен бәрі салмақ, олимпиадалық салмақ емес, бәрі салмақ болады. Көреміз, бірақ Елдос ағайға білеміз. Мен 60 салмақта кезде бокстастым. Айжан Қожабекова болған, жеке тренер, жаттықтырушы Елдос ағай, сол кезде білдім. Жақсы жаттықтырушы, бірақ сборныйға болған жоқпын, білмеймін. Көреміз, иншалла олимпиадаға бірге барамыз. Каринаның қандай хоббиі бар? Мысалы, жаттығу таңнан кешке дейін оңай емес қой. Жарыста жүрсіздер. Ойыңды қалай сергітесің? Немен айналысасың? Мен футбол көремін. Футбол жақсы көресің бе? Жақсы көрем футбол. Қай команданың жанкүйерісің? Реал Мадрид. Королевский клуб. Жақсы. Қазақстан премьер-лигасын көресің бе? Иә, көрем. Көкшетаудың Өкжітпес командасын жанкүйермін, бірақ олар премьер-лига ойнамайды. Барып көресің бе матчты? Иә. Көкшетауда болған кезде? Обязательно. Өкжітпестің жігіттері біле ме екен? Осындай жанкүйері бар екен. Қыздардың футбол көрем. Ұнайды, қазір КФЛ лига барады, қыздардікі. Сол, ұнайды. Одан плюс
ән айтқан, билеген, Жоқ. домбыра тартқан деген сияқты? Мектепке домбыраға барған кезде бар. Домбыра, мен фортепиано. Менің мамам хотела, чтобы играли, танцевать. Өнер саласына барсын деді ғой. Бокс, мамам бокс көрмейді вообще. Ауыр, қабылдайды. Мамаға ауыр. Папа бәрі көреді, бәрі біледі. Мысалы, сіз кеш таңдадым деп тұрсыз ғой, 16-ға келгенде, 15-тен асқанда. Кім түрткі болды, не түрткі болды оған? Неге бокс? Папа берген маған бокстан. Боксшы болам деп ойламадым. Оған ең қай спортпен айналыстыңыз? Мен баскетбол мектепте, бірақ любительский, профессиональный емес. Баскетбол қайда, бокс қайда? Иә, баскетбол, бокс, бірақ мен бірінші жеке бапкерім. Папам мен жан досым, мектепке кезде олар достасты. Сол боксқа бар, олимпиадалық спорт. Бірақ мен ауылға тұрам, дүние келгем, сол ауылға қандай олимпиада деп ойлаймын. Қандай олимпиада, біз қайда, олимпиада қайда деп. Негізі қандай арман болды бала кезде? Қандай мамандықтың иесі болғыңыз келді? Мен мамандығым, мен жол салу. Жол салу? Иә, жол салу. Папам мамандығы. Қызыл дипломын. Сол мамандықты оқыдыңыз ба? Иә, оқыдым. Офиске жұмыс жасадым деп ойлаймын болашақта, бірақ бокс бәрі өзгерді. Жақсы. Қазір тренировка жасаймыз. Ауылда, қай ауыл ол сіз өскен ауылың? Көкшетау қаласы, Краснояр ауылы. Қасында ма Көкшетаудың? Иә, қасында. Тренировка бәрі Көкшетау. Мектеп ауылда, бірақ колледж мен универ бәрі қалада. Арасында қанша уақыт жүресің жаттығу жасау үшін үйден? Иә, автобуспен 1 сағат, бірақ машинамен 30 минут, 40 минут, сондай. Жақсы. Біраз уақытың жолда кеткен ғой, жолда? Таңертең тренировка 7-ге бастады. Сонымен 5-те тұру керек? Иә, 5-те тұру керек? Кешке 9-да болды спать. Режим ғой? Режим. Әкеңіз бокспен айналысқан ба? Жоқ, футбол. Футбол, хоккей. Үйде неше баласыздар? 2 қыз, мен әпкем бар. Ол спортпен айналыспайды? Жоқ, айналыспайды. Ол физкультураға болмайды. Осындай, мысалы, бүгін жекпе-жек болды. Кім бірінші хабарласады телефонмен? Кім бірінші сөйлеседі? Бірінші группа бар, WhatsApp-қа отбасы. Сол жерге. Сосын жайна. Ол бәрі мен настрой берді. Бойдан кейін ошибки айтады. Ол өте опытный. Опыт көп. Бәрі түсінеді, спорт, қандай форма, қандай жарыс, не үшін жарыс, не үшін бой, сапер қарсыласын бәрі біледі. Карина, сіздің кәсіпқой мансап қызық болды. Әлемдік жарыстарға шыққан кезде біз сенімді боламыз, мысалы, біздің қыз, әлемдегі үздіктердің бірі, фаворит кез келген жекпе-жекте. Бірақ қана бір Таиландтың 2 боксшы шықты да, төңкеріп жіберді бүкіл көзқарасымызды. Оны білмеймін, енді оны қазір зерттеп жатыр ғой. Біреулер еркек дейді, еркек емес, бірақ мен 2 құжатты көрдім, хромосомасы XY, яғни ер адамның хромосомасы бар бойында. Осы бокста сондай, олардың құқықтарын қорғайды, тексеру өте қиын екен негізі. Және халықаралық бокс федерациясы бар, халықаралық олимпиадалық комитет бар, бір-бірімен қырылып, қарсы пікірде біреуі қолдайды, біреуі қолдамайды деген сияқты. Енді сіз жекпе-жектің өзіне қатыстыңыз, соларға қарсы тұрдыңыз, тіпті жеңіп те жүрсіз ғой, сезіле ма? Иә, сезіледі. Жылдамдық, удар басқаша, қыздарға басқаша. Жылдамдық басқаша, салмақ қойған кезде қыздарға басқа, ұлдарға басқа. Қыздар 2-3 килограмм қойып жүр. Жігіттер 10 килограммға дейін қояды негізі.
жақсы сезінеді рингте, бірақ қыздарға кішкене болмайды сондай. Выиграть можно. Сіз біреуін жеңдіңіз ғой? Екі рет жеңдім. Әлем чемпионатында жартылай финалда. Мен Мароккода турнир болған. Жақында осы? Иә, жақында. Бірақ өкінішке орай Азия ойындарына болмайды, білмеймін. Сол қыз әлі жүр ма жаңағы? Иә. Салмасы болмаса ер адамдікі? Тағы кездестіңіздер ма? Иә, ол олимпиада лицензия бар. Ол олимпиадаға болады. Сонымен дайындалу керек, формада болу керек. Бірақ ол ең мықты емес. Бірақ мықты болған кезде ол еркек арасында бокстасады. Бірақ ол өзбекші 57 салмағы әлем чемпионымен есім бар. Онымен дайындалады. Азия ойындарына бірге олар дайындалған. Қазір ол Инстаграмда жазды, олимпиада дейін өзбекпен дайындаламыз деп. Бірақ қыздармен емес, ол балдармен дайындалады. Қайсы, тайландық па? Өзбекстандық? Қытай, мен сопернигім Қытай Тайпей, ол трансгендер деген. Ол өзбектермен дайындалады, балдармен. 57 әлем чемпионы бар, сонымен парда тұрады, спарринг жасайды. Өзіңде ондай не жоқ па? Олдармен спарринг жасайтын кездер бола ма? Болады, бірақ тренер ұнатпайды олар. Балдар опасно қыздармен тұру. Олар жылдамдық өте жоғары. Жоқ, саған семен төбелесетін емес, мешок сияқты қолданатын. Керек қой енді? Жоқ, болған жоқ. Каринаны ұрмайсың. Жоқ, балдар сондай болмайды. Олар я айтады, бірақ төбелеседі. Жақсы. Біз енді жаңағы хромосомасы күдік тудырған спортшылар туралы айтып жатырмыз ғой. Бірақ өзінің салмағында басқа да мықты қарсыластар бар, жаңа айтып жатсың ғой. Олар зерттеп жатсыздар ма? Ол жұмыстарды кім жасап жатыр? Оларға тактиканы қалай құрып жатсыздар деген сияқты әрқайсыны. Бәрі көреміз, бірақ білмейсің, қай формада келеді, формасыз, бірақ бір рет турнирде келеді, бірінші бойдан ұтты. Формасыз бір ай сайын келеді әлем чемпионатында чемпион болады. Мысалы, Ирма Теста деген қыз бар. Мен ұттым финалда әлем чемпионатында. Сол қыз бір ай дейін әлем чемпионатында ол өте қатты ұтты. Бір қызға россиянка ма бір нәрсе. Форма болған жоқ, вообще 0. Бірақ бір ай кейін әлем чемпионатында алтын алды. Андай әйелдер боксы непредсказуемый деген сөз ғой, тырнақша. Нәтижелер құбылмалы болады. Карина, сіздің жетістігіңізді көріп, бізде Қазақстанда көп қыздар өсіп келе жатыр, толқын. Жастар емес, жасөспірімдер, балалар. Мен кей кезде сұраймыз, кумирің кім деген кезде, Каринаның жекпе-жектерін көреміз, ұнайды деп айтып жатады. Енді әрине, ондай жаста емеспін деп айтуы мүмкін, ақыл айтатындай. Бірақ сонда да қандай кеңестер айтасың, боксты таңдап жатса, 10 жастағы қыздар болсын, 15 жаста болсын, олар нені ескеру керек, неден қателеспеу керек деген сияқты. Біріншіден тренермен жақсы қарым-қатынас болады. Менің ойымша ең маңызды жақсы жаттықтырушы қасында болады деп. Менің жеңістерім 90%-ға оның жұмысы, бірақ тренерлерге ешкім көрінбейді. Олар на заднем плане остаются. Дұрыс айтасыз. Тек спортшы емес, 90%-ға біздің жеңістер ол бапкерімізді жеңісі. Сонымен еңбекқор болу керек, шыдамдылық болу керек. Сізге витамин,
құрал жабдықтар, жаңағы енді ана капа дей ма, ауызға киетін өзі арзан ақша тұрмайды ғой. Сізге оны көмектесіп жатыр ма, әлде өз қалтаңыздан сатып аласыз ба? Экипировка деген бар бізде, ол құрама командасы береді. Перчатки, шлема, бокс федерация мен дамыту спорт дирекциясы көмектеседі, көп жасайды. Оқу жаттығу жиыны жасаймыз, экипировка береді, спорт питание мен витаминдер бәрі бар бізге. Проблема жоқ о жағынан? Жоқ, проблема жоқ. Көмектеседі, көп жағынан көмектеседі. Карина, сізге үлкен рахмет. Біз қолдау танытуға, ақпараттық жағынан қолдау танытуға келдік. Осы Париж Олимпиадасының алдында спортшыларымызбен сөйлесейік, халыққа көрсетейік, жақынырақ танысын. Екінші жағынан барынша қолдан келгенше мотивация берейік. Біз енді әйелдер боксында бізде жүлде алған кездеріміз болды ғой. Бірақ мынау Токиодағы Олимпиададан кейін жалпы халықтың еңсесі түсіп кетті. Үлкен масқара болдық. Сол енді сіздерде үміт, осы қайтадан көтерсеңіздер, бір медальға қол соғсаңыздар, әсіресе алтын медаль болса тіптен керемет. Сол медаль біздің елді білесіз ғой енді. Бәрі 20 миллион халық сізді көріп отырады. Отандық бокс, отандық спорт бір сілкініп, кәдімгідей жақсы дамитын еді. Сол сіздерге тікелей байланысты. Бір жағынан жауапкершілік, екінші жағынан сені арқаландырады деп ойлаймын. Тек қана сәттілік тілейміз. Біз тілекшіміз. Осыған қол жеткізсеңіздер, осындай бір сенсациялық жеңістер, күтпеген нәтижелер болатса, кәдімгідей біздің де кәдімгі төбеміздің көкке жеткен ол есептеледі. Сізге рахмет, тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет үлкен. Барлықтарыңызға үлкен рахмет, қолдау үшін рахмет. Сонымен достар, сұхбат көңіліңізден шықты деген үміттемін. Дәл осы видеоның астына пікір қалдырып, каналыма жазыла кетіңіздер. Бұл мен үшін кәдімгідей қолдау. Тек Карина емес, ел намысын қорғайтын барлық спортшыға да сәттілік тілейміз және елдің үмітін ақтап бір сенсациялық жеңістер, күтпеген нәтижелер тіркейді деген үміт бар. Токиода кеткен есемізді міндетті түрде осы Париж Олимпиадасында қайтару керек. Ендеше келесі кездескенше сау болыңыздар.